Саламатсыздар ма окуучулар. 6-чы сынып математика китабынын 458-чи эсебин чыгарабыз. Адан бени азайтып модулу жана бейден аны азайткан модул өрнөктөрүнүн мандерин салыштырыңдар делинген экен. Олай болсо биз биринчисинен баштап чыгарайык. Адан бени азайтып модул алайык биринчисинде. Амыз бизде 7, азайтамыз, бениз 2. 7-ден 2-ні азайтып модул алған кезде 5-тің модулы. 5-тің модулы қанша? 5 болады. Енді қайтеміз, беден аны азайтамыз. Беміз бізде қанша? 2 деп берілген азайтамыз, амыз 7. 2-ден 7-ні азайтатын болсақ, минус 5. Минус 5-тің модулы қанша болады? Плюс 5 болады. Қандай қорытындыға келуге болады дейді. Адан бені азайтып модул алсақ та, беден аны азайтып модул алсақ та, нешеу шықты? Екеуде плюс 5 шыққандықтан, екеуі өзара тең. Ешқандай айырмашылығы жоқ деген біз қорытынды жасай аламыз. Екіншісін жазайық. Адан бені азайтайық. Амыз қанша? Минус 8. Азайтамыз, беріміз 5. Минус 8-ден 5-ті азайтатын болса, қанша болады? Минус 13 болады. Минус 13-тің модулы, плюс 13 модулдан әр қашан 10 сан шығады. Енді беден аны азайтып көрек. Беріміз бізде қанша? 5. Азайтамыз, амыз минус 8. Мына жерде 2. Таңба қатар осылай жазылмайды, сондықтан біз минус 8-ді жақшаға жазамыз. Тең, 5, 2 минус бізге нені береді? Плюсті береді. 5-ке 8-ді қосып, қанша болады? Плюс 13 болады, плюс 13-тің модулы минус 13. Адан бені азайтсақ та, беден аны азайтсақ та, екеуде 13 шыққандықтан, ешқандай айырмашылық жоқ деген біз осындай қорытындыға келе аламыз. Назарларыңызға рахмет.